биыл елімізде тағда да ұлы республикалық марафоны өтеді шабандоздар ортадан түркістанға дейін мың үші шақырымды шақырымды бағындыруы тиіс маңғыстаулық атбегілер дүбірлі додаға бақ сынауға әзірлікті бастап кетті тақырыпты жергілікті сейістер мен бәйге балаларының дайындығын көріп қайтқан тілшіміз мөлдір батырбай толықтырады амангелді оңғаров 5 жылдан бері бәйгеге ат қосып жүр Нарғасқа тимучин есімді тұлпарлары бірнеше жарыста топ жарт. ұлттық спортқа ден қойған ғол, ұлдарында шабандоз болуға тәрбиелеп жатыр дегенмен оның айтуынша облысымызда ат баптау лайықты көңіл бөлінбей келеді бізде кішкене даммай қылан әңгіменің шындығы керек енді биыл ғой осы жерімізге шөпте шығып отқан шөп те қымбат жен де қымбат иә таз жүрген балдарға кейде кәдімгі сыртынан қарап отырып аямын кейде федерация жұмыс жістау керек үкімет ақша бөлу керек жалпы балдарғы дамыт қазір телефон болып кетті ғой балдар үйінде жатып алады сосын көзі көрмей жүреді денсаулығы жоқ болады сол үшін атқа үйрету үшін енді көп міну керек көңіл бөлу керек 11 жастағы диастың шабандоз атанғанына бір жыл болды ол өңірдегі ат бәйгелерімен қатар атырау ақтөбе даласындағы сәйгүліктер сайысында сынға түскен тұлпар деп жүрген диас атқа мінудің пайдасы зор екенін айтады пайдалы ғой атқа шапқан Ауыр ауырмайсың атқа мінгенде сондай ғой папам үйретті атқа бағаларым солар үйретті атқа атқа шабуп нарғасқамен бес миллион сосын бір мотоцикл ұттым екі сондай сондай ақша заттар ұтып ал атбегілікпен он бес жылдан бері айналысып келе жатқан әлеке бөлтековтің ізінен балалары да ерген бес жасынан қазақтың қасиетті өнеріне машықтанған олардың жетістігі де аз емес он екі жастағы әбілмансұра үш мәрте алпыс шақырымға шауып бәспейгені бәйгені жеңіп алған талай дүбірлі додада дарабозы мен тентек қарасы дараланды аламан бәйгеде шашасына шаң жұқтырмай мәре кесті аяғы бір жері ауырып қалған кезде ең сол қиын жарысқа жақында, жарыс жақындағанда аттың аяғы бір жері жара, жарақаттанып қалған кез атқа мінген денсаулыққа да пайдалы екінің бірі атқа міне алмайды сондықтан кішкентай жасынан бастап атқа мініп үйренген жақсы алдағы бәйгелерге қатысып осы бас жүлдені бермей жүлделі оралуға тырысамыз енді қазір дайындықтамыз әлеке бөлтеков таза адай жылқысының үшеуін ұстайды былтыр ұйымдастырылған ұлы дала жорығында 1200 шауып оқ бойы озған адай жылқысы мықтылығын дәлелдеп қойған алайда оны ұлттық брендке айналдыру мәселесі үш жүзінде қолға алынған жоқ дейді адай жылқысының ол төзімділігі шыдамдылығын дәлелдеді 1200 енді бұлтты, осы маңғыстаудың атбегілері өз қаражаттарымен әркім өзінің әліне қарай жаңағы ә, қимылдап әліне қарай жем шөбін тауып беріп сол дүбір долаларға қосып жүр ғой адай жылқысы шөлге ерекше шыдамды алыс жолға да төзімді президент сол арғымақты асыл тұқымды мал ретінде әлемге танытуды тапсырған еді мемлекет басшысы жүктеген міндетті орындау жергілікті ат баптаған азаматтар мен үкімет қолдауына тікелей байланысты болып отыр мөлдір батырбай амангелді тұрахмет дидар